Ойбай, түтін болып кетті ғой, міне түтін екен ғой. Қан. Түтін екен. Мына жер деген түтін екен. Хопа, хоп, хоп, хопа. Біттім ғой ақыры жүнде. Мына грядкалерді алмаппын ғой мен. Мына енді секірейік. Хопа. Достар, мен амандасайын, видеоны қосып айтпақшы. Йоу, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге болған мен Денрон. Бүгін достар, көріп тұрғандарыңыздай тағы да қар жауғанын айтып кетейін. Бүгін жұмыстар жасап болдым мен. Жақсылап бір үйге кіріп демалып алуым керек еді. Шаршап кеттім, мына грядкалер дұрыс алмаппын, жарым жылдай қалып кетті ғой. Үйге барып демалайыншы. Міне үйге жүгіріп бара жатырмыз үйге. Үйге барып жақсылап тұрып қолымды жуып бір шай ішіп алу керек еді. Қол босамай кетті ғой. Үйімде жителдер неғып жүр? Дастарханға отырайын мен. О, рахат. О. Достар, мен уже демалып, қолымды жуып, жуынып, бір моншаға түсіп, енді не істерімді білмей тұрмын. Қалай телевизор көрейін ба, или ноутбук, компьютер ойнайын ба? Үйтіп отқанымда кеш болып қапты ғой. Мен уже қарным тойып тұр мен. Тоқта. Достар, ема мынау не? Ема достар. Мына жерде мэрдің үйінің алдында не болып кеткен мына жер? Достар, қараңыздар. Мынау не? Ема, достар, мынау деген потолок. Ема, достар. Мэрдің үйінің алды қан-қан ғой. Қан барып көрейікші. Қолымызда бір топор бар, топормен сындырып қалсамыз, біреу алдымыздан шықса. Еш қорықпай бара берейік, бұл өзіміздің ауыл. Ема. Достар, мен шынымды айтсам қорқып тұрмын мына жаққа баруға. Үйдің іші немене мына? Көбейіп кеткен мыналар. Ой, мынау. Жарайды, кет. Жоқ, достар, жайлап бармасақ біз мына жаққа. Ема. Қорықтым мен, достар. Достар, мінекей бара жатырмыз біз. Қорқып тұрмыз енді әрине. Баруға тиістіміз ғой, тексереміз қазір. Достар, ана жерде тұр мінекей. Қазірше ол жерде ешнәрсе жоқ қой. Қане, ема. Е, достар, не мынау? Мен креативім бітті ғой. Е, жоқ. Қан-қан. Ой, бір нәрсенің иісі шығып жатыр ғой, достар. Не мынау? Чё за қан? Ей, тастайыншы мен. Ей, ема, достар, есік тұр екен. Ойбай. Ей, ашатын ешнәрсе жоқ қой. Қане? Достар, міне сындырдық. Не, мынаны қараңыздар, не мынау? Йо, достар. Мына жерде ашатын рычаг. Ой, ой. Ема, қараңғы ғой. Звук. Ё-моё. Естідіңіздер ма, достар? Мына кім жүр? Жеделдер жүр ма? Ё-мо, айбай. Мына секіріп өтемін. Ё, жеделдерді құтқару керек қой маған. Ой, қан бас сүйектер жатыр мына жақта. Мынау тағы біреу ма? Қане, біз мынаны құтқарайық. О, достар, алдына ема от пайда болып жоқ болып кете салды ғой. Қандай дауыс мынау? Ема, достар, ойбай, аяғым, ай! Қандай мынау портал? Ат па? Жоқ, а, көмектесіңдер! А, мен тартып барады! А, көмектесіңдер! А, а, достар, мен тартып бара жатыр! А, жоқ! А, көмектесіңдер! Жоқ! Ема, достар, бізді қайда әкеліп тастады мынау? Мына мэрдің үйінің астында қандай құпия пайда болып кеткен? Лава ма? А, достар, арна тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Видео енді келесі бөлімін салатын боламын. Арна тіркеліп, лайк басып, коммент қалдырып кетіңдер. Мен мына жақтан шығудың жолын іздеймін. Мына порталдан қалай қашамыз енді? Бұл кірілмейді. Арна тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Қош, сау болыңыз.